Махамбет ауданында Қазақстан халқы ассамблеясының облысты қоғамдық келісім кеңесінің көшпелі отырысы өтті. Басқосудың мақсаты жергілікті мемлекеттік органдар мен қоғамдық ұйымдар арасында байланыс орнату. 19 түрлі ұлттың басын біріктірген жиында ауыл ел бесігі жобасының іске асырылу барысы, ауданда атқарылған шаруалар мен кеңес жұмысын жандандыру бойынша мәселелер талқыланды. Қоғамдық келісім кеңесінің жұмысын жүргізу өткен жылдың 4-90-нан бастап аудандық ішкі саясат бөліміне жүктелген болатын. Жауаптылар баяндама оқыған соң сарапшы қызметін қайтаруды ұсынды. Айта кету керек, өткен жылдың соңында халық саны аз аудандардағы кеңес сарапшыларын қысқарту бойынша тапсырма беріліп, 4 ауданда аталған лауазымдағы тұлғалар қысқартуға ұшыраған еді. Енді облысты қоғамдық келісім кеңес өкілдері аталған лауазымды келер жылы қайтаратындықтарын жеткізді. Көшпелі отырыс соңында кеңес төрағасы Нұржан Ермұханов Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдығы мерекесіне орайластыра жасалған кәдесыйды аудандық әкімдікке табыстады. Көптеген өзекті мәселелерді талқыладық. Осы қысқа дайындық жұмыстарын, әлеуметтік нысандарға жылу жүргізу, сонымен қатар жаңағы жастардың мәселесі бойынша және де осы қоғамдық келісімнің өзекті мәселелерін бірге отырып талқыладық. Болашақта ары қарай сол жұмыстарымызды жандандырамыз деген ниеттеміз. Қазір бұйыртса Индер ауданына барамыз. Жалпы халықтың әл-ауқатын жақсартуға қоғамдық келісім кеңесінің өзіндік үлесін қосу мақсатында бүгін арнайы ауданға келіп жиын өткіздік.